Сыртқы істер министрлігі сенатордың мәліметін жоққа шығарды. Министр өкілі Африка елдеріне ешқандай бала кеткен жоқ деп отыр. 1999 жылға дейін оңтүстік Африка мен Кения азаматтары асырап алған қазақстандық жетім балалардың тағдыры беймәлім, байланыс үзілген деп депутат Дархан Қыдырәлі мәлімдеген болатын. Біріншіден, шетелге асырап алынған бала 18 жасқа дейін Қазақстан Республикасының азаматы болып қалады. Оны біздің шетелдегі консулдар көмектесіп бақылап жүреді, арнайы бағдарлама бар. Бірақ 18-ге толғаннан кейін ол бала өзі шешім қабылдау керек, қай елдің азаматтығын алатын. Егер 18-ден кейін сол елдің азаматтығын алса, біз ешқандай әрекет жасай алмаймыз, өзінің жеке шешімі. Бірақ 18 жасқа дейін асырап алған ата-аналар консулға есеп беріп тұру керек. Айбек Смадияров, шетелдіктер асырап алған балалар туралы ақпарат жиналып тұрады деп сенімді жауап қатты. Тек кей жағдайда мекенжей ауыстырылғанда олардан хабар ошар болмай қалады екен. Жалпы ведомство өкілі балаларды Африка елдеріне алып кетті деген ақпаратты жоққа шығарды. Себебі 90-шы жылдарды балаларды батыс елдерінің өкілдеріне ғана беру талабы болған. Министрліктің мәліметінше қазіргі таңда 18 жасқа толмаған 1993 бала консулдық есепте тұр. Еске сала кетейік, бұған дейін сенат депутаты Дархан Қыдырәлі үкімет басшысына жолдаған сауалында Африка және өзге де елдердің азаматтары асырап алған 100-ден аса баладан еш хабар жоқ деп мәлімдеме жасаған болатын.